келесі 22-де 17-ші есеп, бұл да 16-ші есепке ұқсайды. Бізде керісінше котангенстің мәні беріліп тұр, енді осы өрнектің мәнін табу керек деді. Біз бұны, бұл функцияны синус альфаға бөлейік. Яғни бұның барлығын синус альфаға бөліп шығамыз. Тұр, косинус альфаны бөлемін синус альфаға. Минус синус альфаны бөлемін синус альфаға. Так, астында 2 синус альфаны бөлемін синус альфаға. Плюс косинус альфаны бөлемін синус альфаға. Тең болады. Қышамдаймыз. Косинус альфаны синус альфаға қатынасы бізде береді катангенсті. Алдында 4 бар. 4 катангенс альфа шығады. Әдері синус альфа синус альфа қысқарады. 2 минус 1 қалды. Әдерде де 2 қысқарады. Менде 2 қалды. Плюс косинустың синусқа қатынасы маған катангенс альфаны береді. Енді бізде катангенс неге тең дейді? 3-ке тең дейді. Яғни катангенстің орнына 3-ті қойып шығам. 4 көбейтемін 3 минус 1. 2 плюс 3. Так, мына жерде 12 минус 1. Астында 5. 11 бөлінген 5 шықты. Келесі екіншісі. 4 косинус альфа плюс 6 синус альфа бөлемін 3 синус альфа минус 2 косинус альфа. Так, бұны да синус альфаға бөлеміз. Сонда 4 косинус альфа бөлемін синус альфаға плюс 6 синус альфа бөлемін синус альфаға бөлінген 3 синус альфа бөлемін синус альфа минус 2 косинус альфа бөлемін синус альфаға. Тең болады. Қышамдай, косинустың синусқа қатынасы менде 4 катангенс альфаны береді. Плюс мына 2 қысқарады, менде 6 қалды. Мына жерде 2 қысқарды, менде 3 қалды. Минус косинустың синусқа қатынасы 2 катангенс альфаны берді. Это катангенстің орнына 3-ті қоямыз. 4 көбейтемін 3 плюс 6, 3 минус 2 көбейтемін 3. Мына жерде 12 плюс 6, 3 минус 6. Сонда менде берді. Так, 18 бөлінген минус 3, ол менде минус 6-ға тең болып шығады. Үшінші есеп. 5 косинус альфа минус 9 синус альфа бөлінген синус куб альфа плюс 5 косинус куб альфа. Тең болады. Мына жерде енді дәреже бізде үлкені кубпен беріліп тұр, сондықтан синус куб альфаға бөлейік бәрін. Сонда менде 5 косинус альфа бөлінген синус куб альфа минус 9 синус альфа альфа бөлінген синус куб альфа. Так, астында синус куб альфа бөлінген синус куб альфа плюс 5 косинус куб альфа бөлемін синус куб альфа. Ары қарай. Мына жерде қараңыздар. Так, мен былай жасайын, я сіздерге лучше. Мынаны бар ғой. Былай жасам. 5 косинус альфа. Мына синустың бір дәрежесін алып алайын, синус альфаға деп. И көбейтемін деймін де, 1 бөлінген синус квадрат альфа деймін. Яғни мына екеуін көбейтсем, менде бәрібір куб шығады ғой, дұрыс па? Яғни ештеңе өзгерген жоқ. Мен просто мына синус кубты синустың бір дәрежесімен екі дәрежесіне бөліп жібердім. Так, минус, мына жерде мына синуспен бір дәреже қысқарады, сонда менде не шықты? 9 бөлінген синус квадрат альфа шығады. Так, мына жерде менде екеуі қысқарады да 1 болады. Плюс, мына жерде мына екеуі 5 катангенс куб альфаны береді, иә? Енді, мынаны қараңыздар, мына екеуі менде нені береді? Мына екеуі менде катангенсті береді, 5 катангенс альфа. Енді мына 1 бөлінген синус квадрат альфа дегенім, ол менде, мына формула бар еді. 1 бөлінген синус квадрат альфа деген, ол менде 1 плюс катангенс квадрат альфаға тең деген. Яғни мынаның орнына мен мынаны жазам.
бір плюс котангенс квадрат альфа деп жазам. Минус, мына жерде де дәл солай, мынау былай ғой, 9 көбейтілген 1 бөлінген синус квадрат альфа деген сөз ғой, мен просто 9-ды алымына көбейтіп тұрмын. Мына жерде дәл солай 9 1 плюс котангенс квадрат альфа деп жазамыз. Мына жерде 1 плюс 5 котангенс куб альфа да, тең болады. Мына котангенстің орнына мен қойып жібере салайық достар. Котангенс менде 3-ке тең. Значит, 5 көбейтемін 3, 1 плюс 3-тің квадраты 9, иә, бірден жазайық. 9 көбейтемін 1 плюс 3-тің квадраты 9. Мына жерде 1 плюс 5 көбейтілген 3-тің кубы 27. Енді қарапайым арифметика есептейміз. 5-ті 3-ке көбейтсем 15. Көбейтемін, жақшаның ішіне 1-ді 9 қоссам 10. Минус 9 көбейтілген 1-ге 9 қоссам 10. Мына жерде 1 плюс, так, 5-ті 27-ге көбейтсек, 5 көбейтемін 27, 135-ті береді екен. Так, мына жерде менде 150 минус 90 бөлемін 136. 150-ден 90-ды алып тастасақ 60 шығу керек, иә? Ал 60 бөлу 136. Так. 136 4-ке бөлінеді екен. 4-ке қысқартып көрейік бірінші. 60-ты 4-ке бөлсек 15 болады ғой, иә? 60-ты 15-ке, ой, ойбай, не айтып кеттім мен. 4-ке бөліп атырмын. 60-ты 4-ке бөлем. Сонда менде жоғарыда 15 болады, мына жерде 34 болады екен. 4-ке қысқартқанда. По-моему, ары қарай уже қысқармайтын сияқты. 15 бөлінген 34 болып қалады ғой. Так. Енді 4-ші есеп қалды. Синус альфа көбейтемін косинус альфа минус 3 синус квадрат альфа бөлемін 3 синус квадрат альфа плюс 5 косинус квадрат альфа. Так, бұны да үлкен дәрежесі синус квадрат альфаға қысқартып жібереміз. Ой, бөліп жібереміз деген. Так, сонда бөлетін болсақ, мына жерде синус альфа косинус альфа бөлінген синус квадрат альфа болады, минус 3 синус квадрат альфа бөлемін синус квадрат альфа. Мына жерде де астында 3 синус квадрат альфа бөлемін синус квадрат альфа плюс 5 косинус квадрат альфа бөлемін синус квадрат альфа. Енді ақшамдайық. Мына жерде синус пен мына синустың бір дәрежесі қысқарды, мында синус альфа қалды, еді. Енді қараңыздар, косинустың синусқа қатынасы менде береді котангенс. Бірден жазып жіберейік, мына жерде сонда менде котангенс шықты. Екеу қысқарып кетеді, минус 3 қалады. Мына жерде екеу қысқарып кетеді, 3 қалады. Плюс мына жерде косинус квадраттың синус квадратқа қатынасы котангенс квадрат береді. Алдында 5 бар. 5 котангенс квадрат альфа. Тең болады. Котангенс менде 3-ке тең. Значит, 3-ті қоямын орнына. Мына жерге 3-ті қоямын. 3 минус 3. 3 плюс 5 көбейтілген 3-тің квадраты 9, е? На жерде, достар, ойбай, на жерде 3 котангенс квадрат, жоқ, 3 болады екен ғой. На жерде жоғарысында минус 0 шығып тұр, астында 3 плюс 45-ті, 48 болады, 0-ді санға бөлгенде бізде 0 шығады. Яғни асын есептемесек те болады, ол жауабы все равно 0 болады.